Финал. Қыздар, келіңіздер, жігіттер, между собой. Финал билемейміз, финалда сөйлейміз. Кім сүрінеді, сол жеңіледі. Кім ойшыл, кімнің логикасы мықты, сол жеңеді. Кім жеңіледі, сол вообще киімдерін жинап тойдан айтады. Түсінікті ғой. Менде сұрақ. Менде екі буква бар, екі әріп. Бірі Ж, бірі С. Қай әріпті таңдайсыз? С. С, иә? Сізге Ж. Иә, мен сұрақ қоям, сол сұраққа сіз С-дан жауап бересіз. Тек қана на буква С. Сіз Ж-дан. Сұрақ, кез келген сұраққа Ж-дан басталатын сөздермен жауап бересіз. Түсінікті ғой? Ж-дан келетін сөздермен. Мысалыға, есімің кім? Салтанат. Салтанат. Қаттырақ айтамыз. Есімің? Жанғазы. Жанғазы? Жанғазы деп қоямын ғой, енді Құдай қойған. Иә, дұрыс қой, Жанғазы деген қыздың есімі қандай керемет. Салтанат, қай жерден келдің? Самарадан. Самарадан. Жанғазы, қай қала? Жаркенттен. Жаркенттен келді. Немен келдің Самарадан? Самолетпен. Самолетпен. Жаркенттен немен келді? Жыдан. Жаяу. Жаяу? Жанғазы керемет, иә, жаяу бермей ме? Жігіттің аты кім? Саламат. Саламат. Жанғазының жігіттің аты кім? Жанғазы. Ол да Жанғазы ма? Ойбай, кәдімгі Құдай босқан екен әйтеуір. Күшті, керемет. Саламаттың қай жері ұнайды? Сыдан басталады. Шш, өзі біледі ғой, өзінің саламат емес па? Сөзі. Сөзі? Жанғазының. Жүрегі. Жүрегі, охо, керемет. Кім болып жұмыс істейсің? Сылақшы. Сылақшы? Ойбай, кәдімгі штукатурщик десе, иә? Кім болып? Жұмысшы. Разнорабочий. Ойбай, екеуің де стройкада істейтін кезде әйтеуір. Бүгінгі тойға не тілейміз? Саулық. Саулық. Жаңалық. Жаңалық? Мама, мына Жанғазының тілектері бір бәле, білесің бе? Күшті. Енді сұрақ. Салтанат, саламатпен түнде не істеген ұнайды? Сыдан басталады. Арам ойлаған адам өзі арам. Сөйлесу. Түнімен сөйлесесіңдер ма? Жанғазы, Жанғазымен түнде не істеген ұнайды? Жыдап басталады. Арам ойлаған адам өзі арам. Жүректен сөйлескен ұнайды. Жүректен сөйлесесіңдер ма? Мыналар да сөйлеседі. Бір көрше тұрмайсыңдар екеуің. Енді қара сұрақ, екеуі де әйтеуір жеңілмеймін дейді. Аяқ киім размері неше? 81. 81? Аяқ киім размері? 70. 70? Ойбай, уникальный адамдар финалға алып қалған екен да менде. Күшті. Азамат қандай адам? Сыпайы. Сыпайы. Азамат қандай адам? Жүрегі таза жігіт. Әңгімені жіберер екенсің, негізі бар ғой, шай ішіп отырып Жанғазымен әңгімелесу керек екен. Күшті. Енді қараңыздар, не Ж емес, не С емес. Анық жауабын айтамыз, иә? Ж емес, С емес. Бірді бірге қосқанда неше болады? Екі. Екіні екіге. Төрт. Төрт, төрт. Сегіз. Жылдам, сегіз, сегіз. 16. 16, 16. 32. 32, 32. 64. 64, 64. 128. 128, 128. Ойбай, 266 бола ма? Қалай болады? Қанша? 1 минут уақыт бар шығар. 1 минут уақыт? Чемпион! Чемпион! Достық жеңді. Керемет. Чемпион нағашы бірінші орын. Жанғазы. Ойыншыларға, қатысушыларға бір қошемет соғып қойыңыздар, ағайындар, той қаласы. Келіңіздер. Енді құрметті ағайындар, бүгін мінекей 40-қа толып, 40-та қамал алады дейік. Бүгін Азеке 40-тың жаңағы нөліне шығып, 40-тың біріне келіп бара жатқан шамасы. Мынау да достарың сол жасқа келіп қалды, Алла нәсіп етсе. Бүгін бағана тойдың басында флагыңмен шапаныңды жауып Алматқа табыстадың, Алмат бастап, әрмен қарай осы түгел достарың сол бір тойды тамаша қоштасын. Тек қана тойдан шаршаңыздар, осы ұрпағының атынан бір тамаша әуезді ән болсын. Содан кейін сіздерге рахметін білдірсін, тойымыздың биін сіздер үшін кейін қарап қойып береміз. Көк Жоқ дегенде облыс әкімі болсын десеңіздер, шапалақтарыңыз аямаңыздар, ағайынымыз. Рахмет. Ағайын, тойшыл қауым, мына біздің қуанышымызды бөлісіп келіп жатқандарыңызға рахмет. Сол барлықтарыңа рахмет. Рахмет. Күшті. Азеке, тойдың керемет өтуі, жақсы өтуі кімге байланысты екен? Білмеймін. Ойланып. Тойдың жақсы өтуі кімге байланысты? Отаға, конечно. Отаға? Вообще бар ғой сен. Бағана президент бәрін айтып алайын ба? Тойдың жақсы өтуі кімге? Тамадаға, Жандос бауырыма. Дұрыс па? Егер де бүгінгі тойға бар өнерімізді салып атсалыспағанда, кім білсін бұндай болмайтын бе еді. Бірақ тойдың жақсы өтуі тамадаға емес, тамадаға 1%. Мына жама патша көңілді, нар тұлғалы, сыйлап келген қонақтарға байланысты деп ойлаймын мен. Аллам нұр жаусын сіздерге. Менің Сембаевта Жанғазы әулетінің атынан өз қайнағам, кластасым, досым. В общем, бывший класстас, қазіргі қайнаға, келешектегі ата дейсің ғой. Қимайсың ба? Керемет ішті. Шын болса болар, әйтеуір тойдан кейін алып қоймасаң болды ғой. Құтты болсын. Ал, Азеке, бүгінгі 40 жас тойың қалай өтті? Міне той тамамдалды. Өзіңнің көңіл күйің. Құдайға шүкір, бәрі жақсы өтті. Құдайға шүкір, әйтеуір осы міне Жәкең арқасы. Сіз біздігіміз күшті болып, сол аманшылықпен осындай тойда осындай қылып жалғастыра берейік. Әумин, Құдай қаласа. Қалай болды, ханым? Күшті болды. Рахмет саған, Жандос. Өте жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Жақсы болды. Рахмет саған көп-көп. Керемет. Тойдан тойға жете беріңіз, Азеке. 100 жаста жолығайық. Әумин. Той той қаласын. Әумин.